6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Тағы төрт ай! Сен де күтіп жүрсің бе? Мен солай шығар. Шынымды айтсам білмейм, ойланып көрмеппін. Қойшы, күтетін шығарсың. Бәлкім мен ойым жаздап күтетін сияқтымын. Өзім де солай ойлап едім. Бірақ мен нені тағат таппай күтіп жүрмін? Тұп-тура төрт айдан кейін Дәрингтудың кітабы шығады. Бұл сондай керемет. Дәрингтудың келесі кітабы қандай қызықты, таңға жайып, жан түршігетін шытырманға толы болады деп ойлайсың. Ақырында Талакан қамалына жақындай ма? Содан кейін оның қорқынышты жебе өтпейтін қорғанысымен шайқасуға мәжбүр бола ма? Олай болса, ол шеберлігімен ұшқыр ойын және батылдығын ұштастырып жауға қарсы қолдана ма? Немесе оның келесі шытырман оқиғасында өте үлкен қорқынышты ауи сотылмен күресуіне тура келе ме? Ол жасырынып қалып, теріс айналып қашып кетеді. Немесе оған бар пәрменмен тұра ұмтылады. Бұрын соңды бастан кешкен сынақтармен салыстырғанда түкке тұрғысыз болып қалатынын біле тұра. Абайлы! Оның енді төрт ай шыдайтынына сенімді емеспін. Сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони. Сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони. Әлемге ғажайып нұрыңды төк. Риясыз күлкі, мейірім. Шыжүрекпен сыйларсың бізге. Түрлі оқиғаның. Сәніміз ғажайып біздің әніміз бұл түк. Сүйкімді пони. Дос болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Көмек. Үш ай, жиырма алты күн! Эй, Туайлайт, сен де күтіп жүрсің бе? Ақыры келгеніне қуаныштымын. Понилердің барлығы мұнда не істеп жүр? Бүгін бізде сауық кеші. Солай ма? Сонда бүгін қандай мереке? Ұлттық кездейсоқ мерекелік кеш күні. Ол туралы ешқашан естімеппін. Бірақ пунш өте дәмді. Құпия қоспаны айталамын. Бұл құпия! Ал мені неге ешқайсың шақырмадыңдар? Сені шақыруға мен барғанмын. Алайда сенің жұмысың қауырт болды ғой дейм. 12-ші рет Дәрингтудың соңғы кітабын оқып жаттың. Я, енді 3 ай 26 күннен кейін келесісін оқи аламын. Оу, сен естімегенсің бе? Келесі кітаптың шығуын тағы 2 айға кейінге қалдырды. Тағы 2 ай ма? Мен онсыз да ұзақ күтіп жүрмін. Тағы 2 айға шыдай алмаймын. Бұл мүмкін емес. Оған кепілдік беремін. Олар себебін айтты ма? Баспаша автор Эйкей Ирлинг кітапты аяқтай алмай уақытты тағы 2 айға созғанын жаңағын айтты. Кекшейсің бе? Бірақ сен қалай менен бұрын біліп алдың? Мен ең жанкешті табынушымын. Мен де дәл сендей табынушымын. Ол кітаптар туралы саған айтқан мен болатын, есіңде ме? Дәл солай. Эйкей Ирлинг менің ең сүйікті жазушым. Мен ол жайлы бәрін білем. Ол қай жерде туып өскенін, қай жерде әдебиетті оқығанын, Дәрингтудың бірінші кітабын қайда жазғанын. Ал үйі қай жерде? Білмеймін. Дегенмен біліп алуыма болатын шығар. Не болды? Қалай түсінбейсің? Жаңа кітапты аяқтауына кедергі келтіріп жатқан қандай да бір күнделікті үй шаруасына көмек керек шығар. Сол ұсақ түйекпен әуре болғанша әр сәтін шығармашылыққа арнасын мен үшін. Сонда мен сияқты табынушылар келесі кітапты оқуды ертерек бастайды. Өзің ойлаш. Біз оған кір жууға, дүкеннен азық түлік әкелуге, тамақ әзірлеуге, басқа да көмек көрсете алар едік. Айтшы, мұны кім бағаламайды? Білмеймін. Менің ойымша ол жеке өміріне қол сұққанды ұнатпайтын тәрізді. Кез келген уақытта бас тарта алады. Мүмкін сенікі жөн шығар. Әрине, менікі жөн. Сонымен оның мекенжайы қандай? Мен осыны айттым ғой. Ол өзінің жеке өміріне араласпауын қаламаса, Эквестрияның түкпірінде өмір сүрер ме еді? Біз құрметпен қарауымыз. Мен бір үйді байқадым. Біз жақындап қалдық мына жаққа. Тоқтаңдар! Мәссаған, жоқ, не болған? Сірә басқа понилер оның жеке өміріне қол сұққанға ұқсайды.
Мәссаған, біреулер бұл жердің астан кестеңін шығарыпты. Мүмкін, немесе? Мүмкін, А.К. Ирлинг, нағыз салақ понидің өзі? Өзі аман сау деп үміттенем. Жоқ, егер ол бірденеге ұрынған болса ше. Солай, басқа кітап жазбауы мүмкін. Әрине, мен оны да уайымдаймын. Қатты уайымдаймын. Сендер мұнда не істеп жүрсіңдер? А.К. Ирлинг? Біз істеген жоқпыз, ант етеміз. Менің үйіме не істегенсіңдер? Мұны істеген біз емес, Ирлинг ханым. Ой! Аман екеніңізді көріп, қуанып қалдық. Әрине, қазір қолайлы кез емес. Бірақ сіздің кітаптарыңызды жақсы көретінімізді айтуға міндеттімін. Орнында екен. Тамаша! Бәлкім одан қазір жаңа кітаптың тезірек шығу үшін қандай көмегіміз керек екен сұраудың уақыты келген шығар. Тез-тез! Рейнбоу Дэш, бергелші өтінем. А.К. Ирлинг өзін жайына қалдырғанымызды қалайтынын нақты білдірді. Оның еркін құрметтеуге тиіспіз. Осыны одан да аналарға айт. А.К. Ирлинг деген Бэринг Ду екен. А.К. Ирлинг пен Бэринг Ду бір пони екен. Бұған сен алар емеспін. Қойшы сенде. Мен мұны онсыз да білгенмін. О, керемет. Қойшы. Мәссаған, шайқас деп осын айт. Бәрін дұл. Көп рахмет, Дэринг Ду. Өзің байқағаныңдай, бұл қазынан іздеу жұмыстарымыз алдыңғы жолы сәтті болмаған еді. Бізге оны тауып беріп жақсылығы жасадың. Қайтар бер, Кабалерон! Сен үшін доктор Кабалерон. Ол Дэринг Дудың төртінші кітабының және түстер шайқасының кейіпкері. Ол шытырман оқиғалардан. Білемін, бірақ ол бас тартқан. Мүмкін емес, нағыз Дэринг Ду мен нағыз Кабалерон. Тауып көрейін. Сені осы іске жұмсаған Ауисотль. Сол үшін сақинан ұрладың. Талакан қамалын сәуегей болжамындағдай 8 ғасыр басқару үшін. Солай ма? Бағытың дұрыс. Алайда олай емес. Мен бұл сақинан оған сатып байымын да тыныштықта өмір сүретін болам. Кабалерон, сен ақылыңнан адастың. Сен аңғарды 8 ғасыр бойына үлкен апатқа душар етесің. Базарға барайық, понилер. Бәлкім араласып көмек көрсету керек шығар. Дәл солай! Бәрі дұрыс па? Өзім істейм. Оның көмектескісі келді, Ду ханым. Дэринг Ду ешкімнің көмегіне мұқтаж емес. Ол өз мәселелерін өзі шешет. Оған көмектесу керек. Оның не дегенін естідің бе, ол бәрін жалғыз дейді. Не болғанын көре тұра шеттеп қала алмаймыз. Қауіптің тұрғанын білесің. Ауисотл үшінші кітап заманынан бергі Тенокетлан хаузын билеп төстегісі келеді. Рас, солай. Бірақ төртінші кітапта ол Ауисотлды жеңіп, күнәдан тазарту, бойтұмарын алып қалып, Кейтсвокл патшайымын қара сиқырдан құтқарып, сәулелі қалқанмен қорғайды. Разданның сәулелі қалқаны Скорхераның сиқырына қарағанда осал. Рейнбоу Дэш, сақиналар Тенокетланның төрт жағында орналасқан. Олар сиқырдың күшін жояды. Жаңа ғана Кабалерон ұрлап кеткен сақина Тенокетланды қатыгездікпен ұстау үшін қараңғы мұнараның билігін қайта қалпына келтіруге жетпей тұрған бөлігі болу мүмкін екен ойламадың ба? Шынында, Рейнбоу Дэштің сөзінің тура болып шығуы әбден мүмкін. Кеш болмай тұрғанда Дэринг Дуға сақиналарды қайтаруға көмектесуіміз керек. Ай,
Жарайт, бірақ әлімізді білмей, әлек болып жатқан сияқтымыз. Жоспарды мұқият құруымызға жет, достар. Мен келе жатырмын, Дәрингду! Бұл жоспар емес! Алға, алға, алға! Таптым! Мен келдім, Дәрингду! Шатырман оқиғаны ең батыл, ең керемет, ең ғажап батырмен бірге бастан кешіру үшін! Ой, қазір бір минут. Жай ғана бір шытырман оқиға, түктемес. Жинақы бол, осылай. Дей тұрған мен, Дәрингду мен бірлесіп шайқасу. Вау, бәлкім он мен бірге суретке түсуге мүмкіндік болып қалар. Енді сабаңа түс. Ол да басқа понилер сияқты жай ғана пони. Тағасы жоқ тұяқтармен, ерлігімен ұзақ жігіттердің әскеріне бір өзі тойтарыс беретін қаһарман. Және... Ой, бұл ауыр тиді. Ой, ой, а! Доғар! Сен екенсің ғой. Тоқта, кетпе! Тезірек ойлан, бұл саған берілген мүмкіндік. Оны таңғалдыру керек. Сәлем, мен сенің нағыз табынушыңмын. Тоқта, тоқта, саған көмектесуіме рұқсат ет. Шын сөзім, бір қажетіне жарармын. Егер маған мүмкіндік берсең. Мен жалғыз жүремін. Мені тобыңа қосшы, бірақ рет. Менің жұмысым құпияға толы. Кімге сенуге болатынын ешқашан білмейсің. Сондықтан ешбір пониге сенбегенім дұрыс. Егер сен ешкімге сен алмасаң, бұл бірде бір пони сенім артуға лайық емес дегенді білдірмейді. Тыңда, менің дауласып тұратын уақытым жоқ. Менің де, алға! Оны мен сөйлескеніме таңым бар. Сонымен, олар төбеден қала базарына түспес бұрын тамақтанып алайық деп шешкен. Я, сүнікті. Сен оларға... Қақпан құрайын деп жатырсың. Төртінші кітаптағы патша үңгіріндегі оқиғалардай. Немесе үшінші кітаптағы төменге түсіп, үш жігітті қанатыңмен қағып түсірген кездегі шебер айла. Немесе мүмкін... Жарайды, дымымды шығармаймын. Жай ғана тыныш отырып бақылаймын. Сонымен қандай торуыл ұйымдастырасың? Вау! Маған сіздерде сатылуы мүмкін бір ерекше зат бар деген сыбыс жетті. Оу, менің келісіп қойған алушым бар, әйткенмен ол бұл жерде жоқ. Сол себепті келісуіміз мүмкін. Кавалерон! Ауи Сотл! Сахина! Сабыр сақта, Рейнбоу Дэш. Ол Сақинан алды. Сақинаны бер, Дәрингду. Оны маған бер. Жоқ, Ауи Сотл. Білесің, сені жақсы көрем. Бірақ дұрыс табысын үш асамайынша, саған Сақинаны бермейм. Қазықтырып қойдың. Себебі достарымның да ұсыныстары бар. Алға! Алға, Дәрингду, алға! Алға! Дәрингду, сенің қалпағың менде, оны саған лақтырайын ба? Дәрингду! Дәрингду! Ай! Ай! Уайымдама, Дәрингду! Мен саған көмектесемін! Ай! Қажет емес! Сен онсыз да жеткілікті көмектестің! Мен сонда не білдірдім? Әйтеуір, бәрі дұрыс ба? Тез көрсет, қай жерің ауырып тұр? Мұна жерім,
Дәрінгту Сақина мен бірге қорқынышты ауыз өтілдің қолына түсіп қалды. Бәрі менің кесірімнен. Рейнбоу Дэш, мұна әді істемегеніңе сенімдімін. Жарайт, үйге қайтайық. Біз үйге қайталмаймыз. Бәрінен бұрын қазір оған көмегіміз қажет. Шытырман оқиғаға тап болғанымның себебі көмектесуге тырыстым. Туайлайт, сен дұрыс айтыпсың. Араласпауым керек еді. Тыңдаш, бұл жерде әлдебір жайттар орын алып жатыр. Дәрінгтудың әрбір кітабында тап осылай болады. Біз оны тастап кете алмаймыз. Ол менің көмектескенімді қаламайды, Туайлайт. Бәлкім солай шығар, алайда ол көмекке мұқтаж. Жоқ, менің қаһарманым менсіз де жеңіп шығады. Саған не болған? Қалпағын қағып кеп, понилердің бәріне көмекке асығатыны Рейнбоу Дэш қайда? Немесе дулығасын қазіргі жағдайға байланысты. Ол осында істейтінесі жоқ. Оның орны үйде. Иә, сен Дәрінгтуды бір тұтасың. Алайда өзіңді жер сезінетіндей дәрежеде оны асқақтатудың керек жоқ. Ол қамалда, біз осындамыз. Оның артынан бармасақ, бізге жараспайтын қылық жасаймыз. Сен де жүр. Сонымен, бізбен біргесің бе, жоқ па? Беріл, ауыз отыл! Әйтпесе сенің көзіңді жойуыма тура келет! Оу, Дәрінгту! Сенің әзілдеріңді сағынатын болам. Ал енді менің кетуім керек. Сақиналарды біріктіру рәсімін бастап, сол арқылы 800 жылға орнайтын апатқа жол ашам! Стадым! Сенің де қанатың бар ғой! Өзімнің де қолымнан келер ет, Рейнбоу Дэш. Әрине, мен әншейін саған мынау керек болама деп ойлағанмын. Саған жалғыз өзім жұмыс істейтінімді айтқан сияқтымын. Ал мен саған жалғыз жұмыс істемейтінімді айтқанмын. Сақинаны таста, Хуит! Атың кім еді сенің? Сақинаны жылдам салыңдар. Ұстаңдар оларда! Менімен жүр! Сақиналардың барлығын шешуге көмектес. Егер ең астындағы үлкен сақинаны шығар алсақ, қамал түгелдей құлайды. Бастапқыдағы жоспарың осы ма? Қамалға кірудің бір амалын табуым керек. Әді істеген екенсің ғой. Мен ойласам. Бірақ сақиналардың салмағын есепке алмаппын. Иә, кейде көмек артық болмайды. Тоқтатыңдар! Сенің де қанатың бар ғой! Понилер, қашыңдар! Қазір қамал құлай! Дәрінгту, мен сенің кегімді алам! Сенсіз қолымнан келмес еді, Рейнбоу Дэш.
Мен кітапты аяқтауым керек. Ең керемет пони мен, ең керемет шытырман оқиғаны бастан кештім. Бірақ бәрін бүлдіріп алуға шақ қалдым. Оның кереметтігіне елігіп кеткенім сонша, өзімнің керемет екенімді ұмыттым. Оған басқаларға сенім артудың, жақсы болатынын көрсетудің сәті түскеніне қуаныштымын. Эйкей Ирлингтен сәлемдеме. Мәс саған! Жаңа кітапты басқа понилер ала алмай тұрып, бір апта бұрын алып отырмын. Мәс саған! Ғажап, ғажап, ғажап! Дэринг Ду және тағдыр сақиналары. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2023 жыл.